Биыл Қостанай облысында ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 70 жаңа жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Бұл жобалар 32 елді мекенді қамтиды. Біреуінде жаңадан мәдениет үйі салынса, қалғандарында әлеуметтік нысандары күрделі жөндеуден өткізді. Ауыл ішілік жолдарды қалпына келтіру ісі де ерекше назарда болады. Барлығы 65 шақырым кешенің асфальт жабындысын тегістеп шығу мақсаты тұр. Өңірде бұдан басқа жоспарланған құрылыс жұмыстары да аз емес. Осы жобалардың барлығын жүзеге асыруға 7,5 миллиард теңге қаралып отыр. Оның басым бөлігі ауылдарда ауыз сумен қамтуға жұмсалмақ. 2022 жылы елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша 29 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Оның 14-ті жаңада, 15-і өткен жылдан аяқсыз қалған жобалар. Сондай-ақ биыл 5 сумен қамту нысанының құрылысы жүргізіледі. Жыл аяғына дейін осының бәрі іске асқанда сапалы ауыз сумен қамтылған ауыл тұрғындарының санын 87%-ке жеткіземіз.